Армысыздар, құрметті қандастар. Статистика бойынша адамның өмір сүру ортажасы 71 жыл екен. Егер де сен қазір 25 жаста болсаң, 46 жыл өмірің қалды. 46 жылда 16790 күн бар. 16790 күнде 402960 қане сағат бар екен. Иә, аз уақыт емес. Алайда сен күнделікті уақытыңды қайда жұмсап жатырсың? Есептеп көрейікші. Сен күнделікті уақытыңның кемінде 8 сағатын ұйқыға жұмсайсың. Солай ғой. 3 сағатын ас ішуге, 2-3 сағатыңды әлеуметтік желіге арнайсың. Дәретханаға кемінде 5 рет шығасың. Оған да уақыт кетеді. 7-8 сағат біреудің қол астында жалшы болып жұмыс істейсің. Оған қоса кемінде 2 сағатың жолға кетеді, барып қайтуға. Енді есептеп қара. Өзің қажеттілігіңе пайдалануға 20 минут уақытың қалды. 20 минутты 46 жылға көбейтсең, бар жоғы 4330 минут. Түк кетірмейтін уақыт. Сен сол уақытыңды неге арнағың келеді? Құрметті досым, ойланатын сәт келді. Қажетті жұмыстарды аз істеу, қажетсіз жұмыстарды көп істеуден әлдеқайда тиімді. Сондықтан сіз өзіңізге инвестиция құю арқылы уақытыңызды үнемдей аласыз. Әлеуметтік желіге кететін 2-3 сағатты білім алуға жұмсаңыз. Сіз біреуге жалшы болып жұмыс істеу арқылы күніңіздің 7-8 сағатын құртасыз. Ал кәсіп бастау арқылы өз уақытыңызды өзіңізге арнай аласыз. Көзіңді аш, айырмашылықты көре алуың қажет.